Аудандарда жаппай мал қырылып жатыр. Осыдан 2 ай бұрын Қызылқоға өңірінде белең алған белгісіз індет Атыраудың басқа аудандарына да жеткен сыңайлы. Құрманғазы мен Исатай аудандарының малшылары солай деп дабыл қағуда. Ауыл шаруашылығы басқармасы мамандары болса, төрт түліктің қырылуына себеп оның көтерем болуы деп отыр. Рет-ретімен Торғын Жортабай баяндайды. Бұл дерт бұрынғылардан өзгерек. Ауруға шалдыққан жылқылар әрі кетсе 100 метрге жетпей ентігіп құлайды. 3-4 күннен соң жан тәсілім етеді. Бұл соңғы уақытта қырылған төрттіліктің барлығына ортақ сипат дейді малшылар. Жыл басында белгісіз індетпен Қызылқоғада 800-ден аса қой қырылған еді. Енді міне сол дерт басқа аудандарға да жеткенге ұқсайды. 27 күні бастап ауырып, 28 күні осы жерге әкелдік. Осы жерде тұра алмай, біреуінен кейін біреуі құлап өліп отыр. Mal doğdurları gelip karadı. İndomun casadı. Yine bu da bizde malın kanını alıp analizini ayıratın bizde laboratuvar yok. Bu kişiler yine bolcan boyunca yemdeyip atır. Bar yemdeyerin casa batır. Osunda jağday var yine bizde kanday kumek bulat. Ha jılkının, jılkının buna avru sebebi neden? Sonra ayrılmaya oturmuş. Yine bu yönde halka kıyında uğrattı böyle oturmuş. Yine halka araya mına halktın malı olsa ağır. Öyle birisi jağday kıyım bola dedi. Жергілікті мал дәрігерлері аурудың нақты себебін білмей тәйтсе де, ниязидин глюкоза абысы дәрумендерімен емдеп жатыр. Бірақ одан пайда жоқ. Қоғам белсендісі Ғазиз Ғабдулиннің айтуынша жауаптылар малдың қырылуына себеп олардың қыстан күйсіз шығуы және кене шағуы салдарынан деген жазбаша хат жолдаған. Ал 2 ай бұрын алынған сынамалардың нәтижесі қандай екені туралы еш хабар жоқ дейді ол. Ал енді сол берген шаруагерлердің халықтың хабарламаларына немқұрайлы қарап аудан әкімдері ешқандай шарасын алмай енді қазіргі таңда бүгін наурыздың осы аяғында шарықтау шегіне жетті. Зардап шеккен өте көп. Манағы Құрманғазы ауданының әкімдігі жағдай тұрақты деп хат жүзінде жауап беріп отыр. Ол тұрақты емес ешқандай. Жалпы бүгінгі күні біздерге көптеген шаруагерлер қазір хабарласып отыр. Жағы акча саттырып отыр. Жергілікті полиция мен, жергілікті прокуратура мен, жергілікті әкімдік пен және ветеринария мамандарымен акча саттырып, сол алдағы уақытта осының сандарын өлген малдың санын, ауырып жатқан малдың санын барлығын алдағы уақытта шығарамыз ресми түрде. Қазірге біздер жинақтап отыр санын. Зардап шеккен кәсіпкерлердің, шаруагерлердің. Осындай жағдай тұрақтандыру үшін көптеген жұмыстар жасауымыз керек. Облыстық ауыл шаруашылығы мамандары да өз кезегінде жағдайды тұрақтандыруға атсалысып жатқандарын айтады. Ал алынған сынама нәтижелері ешқандай ауру белгілерін анықтамаған. Құрманғазы және Исатай аудандарында жылқы малдарының өлу деректері бойынша арнайы ветеринар мамандардың анықтағандай, жалпы жылқылардың жалпы жағдайы нашарлағаны, күйінің төмендігі және де артқы аяқтарынан травма белгілері байқалды. Осы жағдайларға байланысты аталған жануарлардан сынама алынып, Нұр-Сұлтан қаласындағы ветеринария саласындағы ұлттық референттік орталыққа жолданды. Осы зерттеу қорытындысымен бұл сынамалардан жануарлардың аса қауіпті жұқпалы аурулар анықталған жоқ. Және де қосымша паразитарлық ауруларға күдік тууына байланысты осы паразитарлық ауруды анықтау үшін Атырау облыстық ветеринар зертханасына қосымша сынама жолданды. Күні бүгінде бұл ауырған жануарлар бойынша симптоматикалық емдеу жұмыстары жүргізілуде және де бұл көп жағдайда бұл жылқылардың жаңағы емделіп сауығып кетіп жатқан жағдайлары бар. Дабыл қаққан ауыл тұрғындары орын алған жағдайға байланысты арнайы комиссия құруды талап етіп отыр. Оның міндеті аурудың таралуына тосқауыл қою және орын алған мал шығынының өтемақысын өндіру жолдарын қарастырса дейді. Торғын Жортабай, Әлихан Хайдар, жаңалық қызметі.